Барлықтарыңызға сәлем достар. Бүгін заколка жасап үйренетін боламыз. Жасалу жолы енді өте оңай. Каналыма тіркеліп қоңырауды басып қойыңыздар. Ең алдымен бізге дайын фурнитураны алатын боламыз. Неке осында жабыстыратын 6 штук фурнитураны алдым. Өзіңіз кез келгенін таңдасаңыз болады. Және 2 кішкентай заколка алдым. Одан кейін бізге фетр керек болады. Бұл фетрді мен кішкентай қылып кесіп алдым. Бұл заколканы размеріне қарай келу керек, қараңыз осындай. Одан кейін бізге керекті құрал ол әрине горячий клей. Мінекей осындай. Ал енді біз заколканы жасалу жолына кірісейік. Ең алдымен кішкене кесілген осы дайын фетрді алдым. Осы фетрге немесе осы заколкаге фетрге біз клейді жағамыз, ыстық клейді жағамыз. Негізінен бұл заколкаге бірден фурнитураны жабыстыруға болады, бірақ ол бұйымдарыңыз түсіп қалады. Бұл клеймен ұзаққа бармайды. Сондықтан мен фетрді жабыстырамын. Фетрді жабыстырған кезде сізді заколкаларыңыз, фурнитураңыз құламайтын болады. Мінекей осы жерге дейін ғана жағып аласыз. Өйткені мына жерде қолыңыз ұстайтын жер қалу керек. Сондықтан жартысына жағасыз. Одан кейін фетрге де жақсаңыз болады, аздап. Енді мінекей осылай жабыстырып алыңыз. Клей қолға жабысып қалуы мүмкін осындағыдай, бірақ ештеңе етпейді. Барлығын жабыстырып алыңыз. Айналасына шығып кеткен болса, ештеңе етпейді. Клей кепкен кезде барлығын кесіп тастауға болады. Сондықтан бірыңғай тегіс және бірдей болып жабыстыруын қадағалаңыз. Біз мінекей заколкаге фетрді жабыстырдық. Енді шеттерін тартып қарап көрсеңіздер болады. Ашық қалған жерлері болса, оған клей жағып жіберіңіздер. Мінекей толық фетріміз жабысты біздің заколкамызге. Енді артық осындай шығып тұрған клейді кесіп алып тастауға болады. Мінекей дайын болды. Енді келесі заколканы да дәл осылай жабыстырып және қиып тастаңыз. Міне 2 заколкамыз дайын болды. Фетріміз. Енді келесі осы заколка фетрдің үстіне біз фурнитураларымызды жабыстырып шығамыз.
Мінекей осылай 3 фурнитурымызды жабыстырып алдық. Енді аздап клей қатқанша күте тұрамыз. Келесін дәл осылай бір-бірден жабыстырып шығасыздар. Ешқандай қиындығы жоқ. Ыстық клеймен қолдана отырып жабыстырасыздар. Және осылай артық клейдің қатып қалған жерлерін осылай алып тастасаңыздар болады. Достар, осымен біздің заколкамыз дайын. Каналыма тіркеліп, лайк басып, коммент қалдырыңыздар. Келесі видеода жүздескенше.